Хей, сәлем достар. Бүгін бізде жаңа рубрика. Рубриканың аты «Бір сәт». Бұл деген орысша айтсақ один момент. Рубриканың мағынасы бұл адамдардың өмірін өзгерткен бір кішкентай ғана момент, кішкентай ғана сәт. Ama адамдардың барлық өмірін өзгертіп жіберген. Бұл бүгін бізде бірінші серия, және рубрика ұнай ма, ұнамай ма комментария жазып кетіңіздер. Жалғастырайын ба, әлде жалғастырмай қояйын ба, және немен толықтырайын, немесе нені алып тастайын деген сияқты. Короче, кеттік. Так, бүгінгі бірінші серия бұл Томаш Скоурон дейтін Великобритания елінің тұрғыны туралы айтатын боламыз. Бұл өте қызық өмірін өткізген адам. Жарайды, тыңдайық. Жаңағы адам интернет банктардағы ақшаны ұрлайды. Ұрлайды дегенде ол адам хакер болған. Сол программа арқылы ақшаларының бәрін өзіне сыпырып алады. Ол адам барлығын кәдімгідей четко істеді. Ол адам барлығын жақсы істеді. Және осылай 2-3 айда $1 миллион тапқан. $1 миллион 2-3 айда. Осылай өзінің пайдасын көріп жүр. Және бір күні ол адам өзінің VPN-ын қосуды ұмытып кеткен. Енді VPN-ді қоспаса не болатынын айтайын. Сіздер интернетте жаман нәрсе істегілеріңіз келсе, мысалы, менің оңай ақша деген рубрикамда біз адамдарды алдап ақша табамыз. Сол рубрикаларда сіздерге обязательно VPN қосу керек. Бірақ сіз бұны білетін шығарсыздар. VPN-ді қоспаса сіздердің қай жерде тұратыныңызды, көшеңіз қай жерде тұратыныңызды, сіздің кім екеніңізді барлығын біліп алады. Бірақ білетін шығарсыздар бұны. Жарайды, ол адам VPN қосуды ұмытып кетіпті. Және шамалы уақыттан соң жаңағы Томаштың үйіне полициялар келді. Олар қай жерде тұрғанын сразу біліп алды да, сразу үйіне кіріп келді. Және 5 жылға түрмеге отырғызды. 5 жыл. Бір какой-то VPN-ді бесплатный болсын, платный болсын, ол платный болса да арзан тұрады. VPN-ді бір выключить или ағылшынша on басады, все. Соны ұмытып кетіпті. Және осылай жаңағы хакердің IP адресі полициялардың қолына түсіпті. Міне, осылай бір жаңағы айтқандай кішкентай нәрсе ол адамның өмірін өзгертіп жіберді. Ол адам 5 жылға түрмеге кетті. 5 жыл бұлдай зат үшін өте. Және түрмеде не істейтініңді білмейсің. Түрмеде әртүрлі адамдар болады. Ол жақта сен мысалы ондай ауыр қылмыс жасаған жоқсың, ал ол жақта ауыр қылмыс жасаған адамдар отыруы мүмкін. Сондықтан бір интернетте жаман нәрсе істемеңіздер деп айтып жатқан жоқпын. Өздеріңіз білесіздер, бұл сіздердің өмірлеріңіз. Бірақ VPN-ді қосуды ұмытпаңыздар. Әйтпесе сіздерде өте ауыр проблемалар болды. Міне жаңа рубриканың бірінші сериясы осындай болды. Бұл бір сәт рубрикасы. Лайк басуды ұмытпа, және сіздерге ұнаса, онда келесі серия тездетіп шығады. Сондықтан күтіңіздер, лайк басыңыздар, лайв каналға тіркеліңіздер, 3-ші каналға тіркеліңіздер. Және 3-ші каналда 2 видео шықты. 2 видеода өте қызық. Барлық ссылка астында. Барлығыңызға